Денсаулық сақтау саласында осы уақытқа дейін бірнеше реформа жүргізілді. Дегенмен оның жағдайы әлі де мәз емес. Медицина саласына қаржының жеткілікті бөлінбеуі қалыпты жағдайға айналған. Соның кесірінен жұрт сақтандыру жүйесіне қосылса да, медициналық қызмет толық көлемде көрсетілмей отыр. Бүгінде медициналық көмек мемлекет кепілдік берген және сақтандыру пакеті деп екіге бөлінген. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев мұндай жүйенің тиімділігі төмен екенін атап өтті. Тіпті сақтандыру моделі тұрақсыз әрі жүйесіз дамып, ерікті медициналық сақтандыру жүйесін енгізетін уақыт әлдеқашан жеткенін, сондай-ақ үкіметке денсаулық сақтау саласын және жалпы әлеуметтік саланы қаржыландыру жүйесін қайта қарауды тапсырды. Өйткені қазіргі таңда біздің азаматтарымыз екі пакет бойынша қызмет алады. Жаңағы мемлекет кепілдік берген, жаңағы ГОБМП дейміз, және екіншісі ол сақтандыру пакеті, ОСМС. Қазіргі кезде осы сақтандыру жүйесіне қосылғанмен азаматтар керекті медициналық көмекті дер кезінде осы алмай жатады. Сондықтан соның барлығын қайта қарастырып, ерікті медициналық сақтандыру жүйесін мүмкін жүйесін енгізу қажет деп санаймын. Қазіргі таңда елімізде 650 елді мекенде емдеу мекемесі жоқ. Алдағы 2 жылда бұл ауылдарда медициналық және фельдшерлік акушерлік бөлімшелер салынып, қажетті құрал-жабдықпен толық қамтамасыз етіледі. Ұлттық жоба аясында 32 аудандық аурухана заманға сай жаңарып, ауданаралық көпбейінді мекемеге айналады. Сонымен қатар алдағы 3 жылда резидентураға бөлінетін грант саны 70%-ға көбейеді. Мұның бәрі ұлт денсаулығын сөз жүзінде емес, іс жүзінде жақсартуға септігін тигізбек. Медицина жағынан жаңағы резидентураға бөлінетін гранттардың санын 70%-ға көбейту керек деп тапсырма беріп жатыр. Ауылдық, аудандық ауруханаларға жаңағы медициналық мекемелер жоқ елді мекендердіге алғашқы медициналық мекеме және фельдшерлік акушерлік пункттерді салу туралы тапсырма берілді. Оның барлығы жақсы, дұрыс деп ойлаймын. Барлығымыз қолдаймыз және осы жастарға қазіргі таңда жасалып жатқан қолдау ол ертеңгі болашағымызға деген мүмкіншілік деп есептеймін. Сонымен қатар телемедицина бағытын дамыту қолға алынады. Сол арқылы шалғайда тұратын халыққа сапалы медициналық қызмет көрсетілетін болады. Мемлекеттілігімізді нығайта түсу үшін барлық өзгерісті еліміздің өзіне тән ерекшелігін ескере отырып, біртіндеп жүзеге асыру маңызды. Бұл мықты, әділ әрі озық мемлекет құрудың бірден-бір дұрыс жолы. Аслан Ертісбаев, Елжан Мағзумов, Семейдің арнасы.